ғылым өте кішкентай деп саналатын көптеген объектілерді зерттейді сол себепті ғалымдар атом мөлшерлес молекула немесе жасуша мөлшерінде деген кезде олар негізінен объектілерді мөлшер бойынша топтастырады және бұл шынымен де өте кішкентай бөлшектер болып табылады бұл бейнебаянда мен айтқан нәрселерім шынымен кішкентай болғанына қарамастан бұл мөлшерлердің арасында үлкен айырмашылық бар екенін түсіндіргім келеді бұл бізге жасуша қаншалықты күрделі екенін және бұл процестердің қалайша жүруін жасушаның қалайша тірі ағзаның бөлшегі бола алатындығын түсінуге мүмкіндік береді деген ойдамын сонымен мында бізде масштабтағы су молекуласы мынау оттек атомы ол күлгін түспен көрсетілген ал мыналар онымен байланысқан сутектің екі атомы осының барлығы шамамен нөл бүтін нанометрді құрайды нанометр метрдің миллиардтан бір бөлігі екенін есімізге түсірейікші мұны елестету үшін мынау метрдің миллиардтан бір бөлігі егер сіздер осы мөлшерді елестеткеніңіз болса бұл миллиметрдің миллионнан бір бөлігіне тең бұл масштабты елестету шынымен қиын біз миллиметрдің қаншалықты аз екенін түсінеміз ал оның миллионнан бірін елестету мүлдем қиын осылайша мынау су молекуласының диаметрі немесе ені енді келесі суретке көшейік біз нәруыздар жайлы көп талқылаған болатынбыз және мұнда гемоглобин бейнеленген мында масштабты сезінуге болады гемоглобиннің ені шамамен 5 нанометрді немесе метрдің миллиардтан бесін құрайды ол кішкентай болып көрінеді және сіз оны өте ұсақ заттардың тобына жатқызыңыз келеді алайда назар аударсаңыз ол су молекуласынан әлде қайда үлкен егер су молекуласын оның жанына қойсақ онда шамамен былай көрінетін еді мына кішкентай нүкте осы масштабтағы судың молекуласы осылайша біз су молекуласынан нәруөз молекуласына көшкен кезде олардың құрылымы да күрделене түседі біздің нәруіз құрылымы және оның неше түрлі қалыпта болуы жайлы сондай ақ биологиялық жүйелердің ішіндегі керемет әрі күрделі процестердің бөлшегі бола алатындығы жөнінде сөз қозғаған болатынбыз енді келесі модельге көз жүгіртейік Мұнда вирус бейнеленген бұл танымал вирус бұл аитв адамның иммун тапшылығы вирусы ең ірі вирустардың бірі оның диаметрі шамамен 120 нанометр егер біз гемоглобин нәруызын осы вирус масштабында бейнелеген болсақ онда мына нүкте біздің гемоглобин болар еді ал су молекуласын аталған масштабта көру тіпті мүмкін емес алайда мұның өзі өте кішкентай ал енді келесі модельге көшейікші сонымен мұнда жағымсыз сурет бар мынау т жасушасы суреттегі көк түспен боялғанның барлығы т жасушалардың бірі ал сары түспен боялған бұл т жасушаларының жанында орналасқан аитв вирусы жағымсыз болған себебі аитв вирусы жасушаларды вирустың көшірмесін жасау үшін қолданады бұл суреттен сіздер т жасушасымен салыстырғанда аитв вирусының қаншалықты кішкентай екенін көріп тұрсыздар мына кішкентай нүктелердің әрқайсысы аитв вирусы болып табылады ал аитв вирусы өз кезегінде гемоглобин нәруізінан қайда үлкен ал гемоглобин нәруізін біз аталған масштабта мүлдем көре алмаймыз мүмкін ол суреттегі кішкентай пиксель болуы мүмкін т жасушасының масштабында бізде қанның қызыл жасушасының суреті бар мына суретте біз екі жасушаның салыстырмасын көреміз аталған сурет электронды микроскоптың көмегімен алынған онда қанның жасушасы мында бейнеленген және сіздер т жасушасын көріп тұрсыздар олардың мөлшері бірдей қанның қызыл жасушасының мөлшері 6-дан 8-ге дейінгі микрометрге тең бұл метрдің миллионнан алтысына немесе метрдің миллионнан сегізіне тең орташа есеппен метрдің миллионнан жетісі деп алайықшы бізде миллиметрдің миллионнан бірі бар еді ал қазір біз метрдің миллионнан бірін айтып тұрмыз мына қанның қызыл жасушаларының әр қайсысында шамамен 280 миллион гемоглобин молекулалары бар сонымен сіздерде жасуша мөлшері жайында түсініп пайда болды деген сенімдемін олар кішкентай болғанымен нәруөіз молекуласына және су молекуласына немесе атомға қарағанда өте үлкен екенін түсіндік жасушалардың құрылымы өте күрделі осы жасушалардың әр әрқайсысы мысалы қанның қызыл жасушалары яғни эритроциттер немесе т жасушалары олардың әр әрқайсысы өздігінен күрделі құрылымды бір әлем секілді егер мен осы қанның қызыл түйіршіктеріне қатысты адамның шашын осы экранға салатын болсам онда шаш қалыңдығы сіздің экран еніне сәйкес келетінеді. жасуша құрылымы зерттеу үшін өте қызықты тақырып біз олар жайлы келесі бейнебаяндарда толығырақ айтатын боламыз